Мешіттің салқын сырасын ішпей-ақ қойшы, құрдасым. Аллахым қарам қылғасын, қалай сен дәмін татасың? Шөлдесең егер, қымыз бар, қалағаныңша ішіп ал. Ішіп мас болғанша, күнәлі іс қылғанша, намазға жығыл, бауырым. Ей, құрдасым, түсінбеушілік болмасын. Иманың болсын жолдасың, бір Алла сені қолдасын. 5 күндік мынау жалғанда күнәлі іске сен барма. Өміріңнің бар түйіні өзің жинаған иманда. Құранды қолға алайық, жақсы амалдар жасайық. Мешітке күнде барып, намаздан ләззат алып, Қағбаға бетті бұрайық.